Атым Медғат, мен M&M's алып келдім. Менің есімім Гүлден, мен гүл беремін. Мен ары қарай беремін ба? Жоқ, сен өзің алып қаласың. Кім бересіз? Менің атым Нұржан, мен нан алып келдім. А, екіншісіне берейін ба? Иә. Е, давайте. Неме екіншісі? Екінші Никита. Оны енді балаға берейік сразу. Менің атым Алуа. Мен алмұрт алып келдім. Ойбай, кесілген. Дайын. А, палит етпеймін. Менің есімім Меруерт, мен мочалка алып келдім. Әне. Қолданған. Бақтыға керек нәрсе. Менің атым Ержан, мен пластилин беремін. Ермек. Ермек саз қазір. Пержан болып кетсін. Менің атым Айдана, мен аджика әкелдім. Ойбай. Менің атым Руслан, мен мына аты не дейді? Тарақ алып келдім, расческа. Менің атым Самал, мен С витамин алып келдім. Ойбай, әне витамин. Менің атым Назерке, мен носки мен Нестле неме кофе алып келдім. О, әне кофе. Міне, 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 міне. Ай.